Қазақстан – ғажайып табиғаты, тағлымы терең тарихы, ғасыр көшін жалғаған бай мәдениеті бар байтақ өлке. Бұл қойнауына сан алуан табиғат байлығын сыйдырған Қазақтың дархан даласы. Ал ең бастысы Қазақстанның қымбат қазынасы – халқы. Менің ауданым еліміздің ауыл аймағы туралы бірегей жоба. Дәлірек айтқанда ауылдағы ағайынның бүгінгі тынысынан сыр шертеді. Олар күн сайын өзі өскен өңірін гүлдендіруге, түрлендіруге үлес қосып жүрген жандар. Ендеше Жібек жол арнасында менің ауданым. Бүгін біз ат басын бұрған өлкеде әрі батыр, әрі жазушы Қасым Қайсенов өмірге келген. Алғашында молодежный аталған ауылға 2011 жылдан бастап халық қаһарманы, жазушының есімі берілді. Ендеше дәл қазір Шығыс Қазақстан облысы Ұлан ауданындамыз. Біз осы өңірдің еңбекқор әрі елін, жерін сүйген азаматтарымен таныстық. Сіздер де таныс болыңыздар. Сонымен біз бастаймыз. Аудан облыс орталығынан солтүстік батысқа қарай 10 шақырым жерде Ұлан өзенінің аңғарында орналасқан. Аудандағы 16 ауылдық округ, 45 елді мекенде 40 мыңға жуық тұрғын бар. Өңірде ауыл шаруашылығын дамытуға жақсы көңіл бөлінген. Ауданда 800-ден аса шаруа қожалығы бар. Барлығы да мал өсіріп, асыл тұқымды мал басын көбейтіп, өңірдің экономикасын, әлеуетін көтеруге атсалысып жүр. Ендеше алғашқы кейіпкерімізде несібесін төрт түлік малдан тауып отырған шаруа. Өрісіне жылқысын жайып, қорасына қойын толтырып отырған Нұртілектің мақсаты көп. Аты-жөнім Сағат Нұртілек, Мейрамғазылы, Алмасай Ұлан ауданы, Алмасай ауылының тумасымын. 1982 жылы осы Алмасай ауылында дүниеге келгем. Осы жерде оқып, өсіп, өніп, сол міне әскерге барып келдік, содан қалада біраз жұмыс істедік. Жоғары білім алып, оқу, бірақ бәрібір де осы айланып келіп, осы ауылға ата кәсібімізді, мал шаруашылығын, енді аталарымыз, әкелеріміз бәрі осы мал шаруашылығымен айланысқан, соны ары қарай жалғастырайық деп осы ауылға келіп, біраз жыл болды. Бастағанымыз енді көп болған жоқ, бастағанымызға кәсібімізді ақырын-ақырын осы қой шаруашылығы, жылқы шаруашылығымен айналысып жатырмыз. Мемлекеттен қолдау бар. Ең бірінші 2013 жылы ірі қара алғанбыз, сыбаға бағдарламасы бойынша. Оны мерзімінен ерте 2018 жылдары ертерек жауып, қой бағытымен несие алып 6%-мен. Сол қой бағып, міне екі табын қой ұстаймыз, но үлкен саулықтар. Осы жерде бойдақтар екінші қорада, оларды қой бордақылаймыз, жылқы ұстаймыз, жылқы бордақылаймыз, сондай кәсіппен айланысамыз. Мемлекет жағынан техникалар алғанбыз, үш трактор алдық, жаңағы пресс-подборщик, жаңағы бәрін, олардың жаңағы мемлекеттен субсидиясын алдық. Ұланда балық шаруашылығы да жақсы дамып келеді. 2017 жылы құрылған кәсіпорында қазір бекіре тұқымдас балықтың үш түрі өседі. Кәсіпорын басшысы Ерлан Сағидолиннің айтуынша, Сібір бекіресі, Каспий бекіресі және Бестер гибридін өсіруді жолға қойған. Бұлар жойылып бара жатқан балықтың түрі болғандықтан басты мақсат оның популяциясын көбейту. Шаруашылық биыл алғаш рет Ертіс өзеніне Сібір бекіресінің шабақтарын жіберді. Айта кетейік, Остфиш Шығыс Қазақстанда бекіре балығын өсірумен айналысатын бірден бір зауыт. Бекіре тұқымдас балықты еліміздің батыс аймағынан тасымалдайды. Бүгінде зауыт 14 адамды жұмыспен қамтып отыр. Мен есім Сагидолдин Ерлан Серікханұлы. Мен 1986 жылы осы Шығыс Қазақстан облысы Күршім ауданында дүниеге келдім. Осы 2022 жылдан бері осы Остфиш жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде жұмыс істеп жатырмыз. Бүгінгі күнге
азынолық бір жетістіктерге қол жетіп жатыр. Біз өзіміздің өнімізді алып жатырмыз. Соны осы жергілікті және осы Қазақстанның ішінде біраз облыстарда сатып және өзіміздің шабақтарымызды ақын-ақын өсіріп, осы Ертіс өзеніне жіберіп жатырмыз. Сол алға қойғанда жоспарлар өте көп. Соны аман-есен жүзеге асырамыз деп сенімдемін. Біздің мекемеде жұмысшылардың басым көпшілігі осы Ұлан ауданы тумалары, тұрғындары, осы қазымыздағы Саратов ауылынан, Данскөй ауылынан. Бізде барлық автоматтандырылғандықтан, үрдістердің көбі сондықтан бізде бүгінгі күнге жұмыскерлердің саны 15 адам. Олар өздері ауысыммен жұмыс істеп жатады. Бір күн жұмыс істейді, екі күн демалады. Бүгінгі күнге бізге жұмыскерлеріміз саны жеткілікті. Енді келесі жылға тағы да бір 4-5 адам жұмысқа тағы аламыз деп жоспарлап отырмыз. Олардың барлығы осы біздің Ұлан ауданының тұрғындары болады деп ойлаймын. Бұл мекеменің осы Шығыс Қазақстан облысына салынған себебі, өйткені осы бекіре балығы Қазақстан бойынша тек Батыс Қазақстанда ғана орналасқан. Сол осы Шығыс Қазақстанда да осы бекіре балығы болсын, осы қарауылдырықты Шығыс Қазақстан халқы да тұтынсын, дәмін көрсін деп сондай мақсатпен бұның бәрі салынған. Және де тағы бір себебі бұл Ертіс өзені ежелден Сібір бекіресінің мекені болып табылады. Соны санын көбейту үшін сондай мақсаттармен мемлекеттің қолдауымен бұл проект жүзеге асырылды. Қазақта айтады ғой, өзге елді сұлтан болғанша өз еліңді ұлтан бол дейді. Сондықтан осы 2 жыл бұрын Қызылорда облысында жұмыс істеп жатқан кезде осы Ұлан ауданында осындай балық зауыты бар деп осы жұмысқа шақырып ұсыныс келген кезде өзім қуана осында отбасымызбен бірге көшіп келдік. Былтырғы жылғы алғашқы тағамдық уылдырықты алып, соны біз өзіміздің осы Шығыс Қазақстан облысында, Абай облысында, Павлодар облысы және Алматы, Астана қалаларында дүкендер арқылы сатамыз. Ауылда жас жеткіншектер мен болашақ ұрпақ үшін жасалып жатқан игі істер де көп. Соның бірі балабақша ашу. Әрине, ауылдағы мемлекеттік балабақша жұмыс істеп тұр. Десе де өмірге келген сәби санының өсуімен де байланысты шығар. Балабақшаға деген сұраныс ауылда өте жоғары. Кәсіпкер Ильяс осы бағытта бар мүмкіндікті қарастырып жерлестерінің сұранысына орай әрекет етті. Сөйтіп ауылдан шағын балабақша ашты. Менің атым Төлегенов Ильяс Оралбекұлы. 1990 жылы өмірге келдім. Мұнда Саратов орта мектебін аяқтаған соң жоғарғы оқу орнына оқуға түстім. Екінші рет Сәрсен Аманжолов атындағы университетте заң, экономика және мектепке дейінгі білім беру мамандығына оқыдым. Кәсіпкерлікті 2007 жылдан бастап қолға алдым. 2015 жылы 50 орындық балабақша аштым. 2021 жылы 155 балаға арналған екінші балабақшаны ашып, 40-тан астам адамды жұмыспен қамтыдым. Айта кетейін, балабақшаға негізінен осы өзіміздің Герасимов ауылдық округінің тұрғындарын жұмысқа алуға тырыстым. Бізге Герасимов ауылдық округінің балалары және көрші ауылдан да балалар келеді. Кәсіп ашарда нарықты зерттедім. Нәтижесінде мемлекеттік бағдарламалар, мемлекеттік қолдаулар бар екенін көрдім. Сөйтіп мемлекеттің мектепке дейінгі білім беру саласына субсидия бөлетінін біліп, осы бағытта ісімді жүргізуге шешім қабылдадым. Ұланда туып өскендіктен елімнің патриоты ретінде не істесем де өз жерімнің дамуына үлес қосқым келді. Мен үшін туған жерімде жеке кәсіппен айналысу өте ыңғайлы. Ауылдың көркеюі үшін халыққа не қажет екенін де білемін. Туған жерін дамытуға әр перзенті үлес қосқаны жөн. Өйткені өз ауылыңа, өскен ортаңа не керек екенін ауылдағы ағайыннан артық білетін кісі жоқ. Ал біз сияқты жеке кәсіпкерлерге екі есе жүк. Себебі біз ауылда жасалған, жасау керек жұмыстарды екшеп, не бар, не жоғын салыстыра қарап, жасау керек істі өз жауапкершілігімізге аламыз. Ел іші, өнер кеніші. Шығыс Қазақстанды қазақ руханиятының отаны деп текке айтпаса керек. Өнер мен мәдениеттегі шығыстың шабыты, шығыстың арны қашан да бөлек. Ұлан ауданда да мәдени рухани орта бар. Қазақ өнерінің дамуына үлес қосып жүрген өнерпаздар аз емес.
Қалыбек Ақтаев, Өзбекәлі Жәнібеков, Қайрат Байбосынов сияқты қазақ өнерінің корифейлерінен тәлім алған келесі кейіпкеріміз Қасым Қайсенов ауылының тұрғыны әнші Амангелді Смағұлов. Осы Ұлан ауданына келгелі бері міне 18 жылға таяп қалды. Бұл өмірде міне өнер жолында жүріп, осы мына бос тұрған подвалға кеп домбыра жасап жүріп жатқан жайымыз бар. Бұл енді Ұлан ауданына келсек, өте қазақи жақсы жер. Енді Ұлан ауданында осы 18 жыл қызмет істеп, қазіргі күндері осы Ұлан ауданының осы мәдениет үйінде әншілік қызметтемін. Қосымша осы домбырамды жасап жүрмін. Домбыра үйрену жағы енді қазір Қазақстан бойынша өте жақсы жүріп жатыр. Мектептерде үйірмелер ашып, қазір мына біз жасап жатқан домбырадар мына Өскемен қаласына көп деп кетеді. Көп заказ береді. Мына тұрған домбырадардың бәрі солардың заказдары. Үйрену жағынан өте, домбыра шету жағынан қазір ақсап тұрғанымыз жоқ жақсы. Бұл кедергі болғанда қазіргі мына жастар, мұғалімдер жақсы. Мына үйрену жағына, домбыра шету жағына өте жақсы. Мына жерде музыка мектебі бар. Домбыра алып балалар дейді. Негізі мына шеберлік жағын осыны қалай үйретсек деген бізде бір арман сол күй келе жатыр менде. Бірақ соның қисыны міне мен алып пенсияға да таяп қалдым. Осының қисыны бір келтіре алмай жүрміз. Төл өнердің жүгін арқалай білген әнші сондай қолөнер шебері ретінде де өңірге танымал. Бір кездері Алматыда ән айтып қана қоймай қолөнермен де айналысқан. Ағаштан түйін түйген шебер. Бүгінде Амангелді Смағұлов аудандағы мәдениет үйінде қызмет етеді. Өзінің шеберханасын ашып, домбырамен бірге басқа да түрлі аспаптар жасап жүр. Әнге салысам ол көмекейем ау кішінің Үлкен аға бас қосқан доу алдыңнан Сұр жекей мен оу бірге дейін ау Шығыс Қазақстанның дәстүрлі ән өнерін дамытып жүрген тағы бір талант әнші Қалқан Малайұлы. Жерлестерінің арасында құрметке ие. Халық әндерімен жыр термелерді нақышына келтіріп орындайды. Ауданның ғана емес, облыстың мерейін көтеріп ұлт өнеріне қызмет етіп жүр. Менің аты жөнім Манайұлы Халқан дейтін азаматпын. Осы Ұлан ауданының мәдениет үйінде дәстүрлі әншімін. Ұлан дейтін қасиетті өлке, батырлардың мекені. Талай батыр шыққан соның бірде бірегейі Қасым батырымыз енді. Қасым Қайсенов, осы Қасым Қайсенов кенті, осында енді 40 мыңнан астам халық осы ауданға қарайды. Қаланың іргесі тиіп тұр, мына жерде қаланың шетіндеміз. Енді қаламен осы ауданда қатар жұмыстаймын. Ертіс концерт филармониясында әнші болып қызмет етемін және осы ауданда тұрамын. Бұл аудан өте қолайлы, қалаға жақын болғаннан кейін қалаға жұмыс жасауға да, осы жаққа жұмыс жасауға да өте қолайлы. Ұлан жері жалпы өте сұлу табиғаты бар. Жаңағы аюды бар, мынау бес көл бар, Себе көл деп жатамыз. Мынау айыртауымен мақтанып жатады. Бұқтырмасы бар деген сияқты. Енді талай-талай әдемі демалыс орындары бар. Жаз жайлауы да, қыстауы да, қыста мынау сырғанақ теуіп, демалып, таза ауаға шығып, тауға шығып, бір рахаттанып, аң аулауға болатын әдемі жерлер бар. Жазда сол көлге небір тұнық көлдері бар. Шыбынды көл деген таудың үстінде орналасқан көлдері бар. Соған кеп демалып рахаттанып жататын. Жалпы алып қарағанда енді жер аумағында да үлкен, одан кейін сұлу табиғаты да бар. Өте қасиетті мекен. Бұл ауданға келгелі сол 8 жылда толық ауданды білдім. Халық таныды, тек аудан емес, округтардың ауылдық жерлерімен де жұмыс жасап отырамыз өнер барысында. Бұл жаңа батырлар мекені деп жатырмыз. Соның сыртында білімділерді, біліктілерді, музыкалық мектебі, спорт мектебі бар. Оның бәрі білікті маманды. Мынау кезінде халықтың есінде қалған, халықтың аузында жүрген азаматтардың атына берілген мектептер.
талай билимдилер туган өлкө. Қазақтын сөз өнері дәріптелген қасиетті жер. Елдің тарихы, қазақ әдебиетінің мол мұрасы сақталған аудандағы Қасым Қайсенов ауылдық кітапханасымен де таныс болыңыздар. Ауылдың рухани сұранысына қарай қызмет етіп отырған кітапханашылар түрлі тақырыпта шаралар өткізеді. Кітапханаға келушілердің санын көбейту үшін мәні зор мәдени әрі танымдық кештерді ұйымдастырады. Мен Макаева Айнаш Базарканна, Улан ауданы Бозанбай ауылының тумасымын. 2003 жылы осы Улан ауданы орталық тұрған кітапханасына жұмысқа орналастым. Осы кітапхана саласында 20 жыл бойы еңбек сіңіріп келемін. Қасым Қайсенов кентіміз енді көркейіп, дамып келе жатыр. Міне, ардагерлер паркі бар, екі мектеп салынды жаңадан, ауруханамыз салынғалы жатыр. Әлеуметтік жағдай жылдан жылға енді жақсарып келе жатыр деп ойлаймын енді өз басым. Жастардың кітапханаға келеді, өйткені қазір бәрі уже телефоннан шаршады деп айтуға да болады. Балалар сөйлемей жатыр, өздеріңізді байқасаңыздар тілдері кеш шығып жатыр. Сондықтан да қазір біздің кітапханамызға жас ата-аналар, мамаларымен бірге, ата-апаларымен бірге, семьяларымен де келеді деп айтуға болады. Улан ауданына қарасты Таврия ауылдық округінде 6000-ға жуық халық тұрады. Мың бұралған биімен ауылдастарын тамсандырып, жастарды көркем өнерге баулуда тер төгіп, еңбек етіп жүрген бишілер бар. 2017 года наш коллектив образовался. Біздің жұм 2017 жылы құрылды. Бізде халықтық, заманауи және классикалық қойылымдар бар. Облыстық қалалық шараларға қатысамыз. Бізді көрші ауылдарға да түрлі шараларға шақырады. Біздің жұм халықаралық жарыстарда жүлделі орындарға ие болып жүр. Осылай алға жылжып келеміз. Біз мектепке дейінгі сынып оқушыларын шығармашылыққа баулып келеміз. Ата-аналар өте белсенді. Онда кластарда жақсы. Міне, балалар бір сәт сабақтан қалған емес. Ал енді бұл жердің табиғатына келсек, өте әдемі. Адамдары бауырмал, мейірімді. Маған ұнайды. Очень красивые и люди очень отзывчивые, добрые. Мне нравится. Мен өзім Батыс Қазақстаннан, Хромтау қаласынанмын. Сол жерде туып өстім, білім алдым. Кейін жұбайыммен осы жаққа көшіп келдік. Маған ерекше ұнағаны осы өлкенің табиғаты. Таулары қандай, көлге де бай. Біздің балалар еңбекқор, тырысады, талпынады. Я бы сказала, тут и горы есть, и много озер, всего достаточно. Шынымды айтсам, ата-аналармен жұмыс істеу керемет. Өйткені олар өз балаларына инвестиция салып, нәтижесін көргісі келеді. Мне нравится с ними работать и хочется с ними работать, потому что они и хотят вкладывать своих детей и видят результаты. Міне, бұл шырайлы шығыс аймақтағы Улан ауданының бүгінгі келбеті. Ауданның дамуы, өркендеу үшін еңбек етіп жүрген ауыл еңбеккерлері әлі талай жақсы істерге ұйытқы болады. Өйткені мұнда болашақ үшін істейтін игілік көп. Ол іс ауыз бірлікпен жасалады дейді ұландықтар. Улан ауданы үлкен ауыл, мықты-мықты спортшылар, соғыс ардагерлері шыққан. Қасым Қайсенов атамыз және ауданымыздың орталығы соғысының атымен аталады батыр кісі. Улан ауданының тұрғындары өте мейірімді, қайырымы мол. Өзің туған жерге келіп еңбек етейін, сосын өзің туған туысқандарға жақын болайын деп сол мақсатпен осында келдік. Қасым Қайсенов кентіміз енді көркейіп, дамып келе жатыр. Міне, ардагерлер паркі бар, екі мектеп салынды жаңадан, ауруханамыз салынғалы жатыр. Әлеуметтік жағдай жылдан жылға енді жақсарып келе жатыр деп ойлаймын енді. Ауданның тұрғындары жақсы келеді. Осы жерде концертімізді қоямыз кейде, аудандық мәдениет үйіне келіп жиналып. Шетелден қонақтар келіп жатыр, туристер келіп жатыр. Оның өзі мынау сұлу табиғатты көріп, қазақтың салт дәстүрін көріп, мақтанып, марқайып, біздің қазаққа тамсанып кетіп жатыр.